марғұлан ә, Сейсенбай бізді шақырып біз барып жүрдік қой президентке неге айтпадыңыз сабыр түбі сары алтын дейді ғой саған сенсация ғым. керек мен түсініп макс боқаев әлі тұтқында отыр макспен да ондай келіссөз болды жаңаөзен трагедиясына кінәлі адамдар сотталды ма сіздіңше негізі болмайтын нәрсе да президентке олай айтуға болмайды армысыздар ютубтағы көрермен бүгін бізде студияда қонақта ғым, экономика ғылымдарының кандидаты саясаткер мұхтар болатханұлы тайжан ассалаумағалейкум қош келдіңіз мұқа ассалаумағалейкум ә, сізбен өткен жол қарап отырсам соңғы рет екі ә, мың он жетінші кездесіппіз одан бері үш жыл өтіп кеткен екен сізді көргеніме қуаныштымын ә, көңіл күйіңіз бәрі жақсы ғой аман есен иә аман есен ә, осы сұхбаттың алдында сізбен біз телефон арқылы сөйлестік сіз маған ә, саясаткер ғазиз алдамжаровтың сұхбатына қатысты пікіріңізді білдірдіңіз Ә, жалпы рахмет ә, бір пікір алмасқан ә, жасаған дүниеңе пікір есту меніңше бір сіздің лексиконыңызда айтқандай ғанибет ә, ә, сіз маған ә, содан кейін бір ә, сұхбат беруге ықыласты екеніңізді білдірдіңіз өзіңіз ә, жалпы ә, сіздің аудиторияңыз кейін ә, инстаграм мен фейсбукты қосса бір жүз мың оқырманыңыз бар бір қаланың халқы ә, неге былай ә, сұхбат бергіңіз өйткені осындай ашық әңгімеге сағынасында. сосын бізде кәсіби журналистер аз шыны керек қазір жастар құлайға шүкір шыға бастады бірақ сен енді сая, саяси аланында бір 25-30 жылдай жүрсің ғой сондықтан сенің көз көзқарасың сенің сұрақтарың маған қызық Ө, одан басқа кез келген көрермендерге өзіне кез келген ө, сұрақтарды достыққа қарамай ашық өткір өт, саған өзіне не қызық вот осындай сұрақтарға жауап беруге мен мен ө, ө, маған өзіме қызық. өйткені әдетте кейбір кезде журналистер шақырады бірақ былай сипап былай ренжітпей сұрақтарды қояды бұндай сұхбат өзімен де қызық емес мен мысалы өз пікірімді жазып отырам. Ғым. фейсбукта да инстаграмда да жазып отырам. менің пікірім халыққа былай мәлім бірақ сұрақтар бар ғой әрине сұрақтар сұрақтарға мен жауап берейін ә... сол үшін келіп отырмын ә... мұқа мына осыдан бірнеше жылдар бұрын ә... сіз хабар ә... қазақстан егемен сияқты газет бақтардың мүлде көрінбейтінсіз қазір есігі ашық демек не өзгерді саяси жүйе өзгерді ма мемлекеттік бақтағы цензура өзгерді ма әлде сіз өзіңіз өзгердіңіз ба ә, біріншіден биыл мысалы 2020 жылы бірде бір рет мені осы хабар болсын қазақстан болсын шақырған жоқ биыл мысалы қазір қыркүйектің жиырма екісі ма ол биыл мені бірде бір шақырған жоқ не қазақстан не хабар егемен қазақстан мүлде ешқашан шыққан жоқпын мені қабар, мен хабар былтыр ана ұлттық кеңес жұмыс жасаған кезде екі рет шақырды үш рет пе үш рет шақырды қазақстан арнасы шақырып отырды иә бірақ биыл шақырған жоқ мен ө, не хабарда айтып отырмын ол жұртқа мәлім не қазақстанда айтып отырмын не Фейсбукта жазып жатырмын не инстаграмда жазып жатырмын не месе немесе жеке кездесулерде шенеуніктермен жоғары лауазымды шенеуніктермен айтып отырған сөзім бірдей бірдей сіз өзгерген жоқсыз мүлдем өзгерген жоқ онда цензура жойылды иә бізде мемлекет Ө, цензура мына былтыр ана айтып отырмын ғой ұлттық кеңес жұмыс белсенді түрде жұмыс деген кезде Ө, бұл каналдар ашылды ана ұлттық кеңестің мүшелеріне деп ойлаймын бірақ биыл тағы да жабылды деп айтуға болады 2013 мың жыл алматы қаласы дмитрий шеглов атты ютуб каналға сіз Ренат кебраевқа сұхбат бересіз сұхбат бергенде сізден комментарий сұрайды ғы. сізге айтады иманғали тасмағамбетов назарбаевтың мұрагері болуға лайықты ма дейді сіздің жауабыңыз бұл не сөз егер сайлау болатын болса мен тасмағамбетовке дауысымды беретін едім дейсіз 2019 мың жыл дат газеті тоқаев әзірше біз үшін ең қолайлы тұлға болып тұр ол кісінің жемқорлық дау дамайларға қатысын байқаған жоқпыз олигарх деп те айта алмаймыз қажетті білімі мен тәжірибесі және шетелдік аренада танымалдылығы бар саясаткер меніңше тоқаев қазақстанның саяси элитасының ішіндегі президенттікке сай ең қолайлы тұлға депсіз журналист азамат шормаханұлына берген сұхбатыңызда бір 5 алты жыл уақыт неге өзгерді иә yeah. um, не өзгерді ахуал өзгерді өйткені екі мың он тоғызыншы жылы ә, тасмағамбетов ә, президентн сайлауға қатысқан жоқ ол кезде мен мына соңғы сөзімді айтқан кезде ә, ең басты үміткер тоқаев болды ал элитаның ә, элитаның ә, саяси элит, элитасын қарасақ ә, шынымен де тоқаев ешқандай мына олигарх болып қалған жоқ балалары олигарх емес ол рас ол кезде мысалы былтыр дариға назарбаева болады деген ә, мәлімет болды әлбетте олардың ана кандидатураларын қарасам ең қолайлы кандидат ол тоқаев болды былтыр Мен ойынша. ол тек қана менің пікірім емес ол сейдахмет құдыққадам да дәл осы ойды айтты ал 2013 жылы маған мына ринат Кепраев қойған сұрақ иә 2013 жылы тоқаев ол кезде қазақстанда жоқ ол кезде ол ана онда жұмыс деген ғой женевада қателіспесем. бірақ ол ана саяси сахнада белсенді болған емес ол кезде мен айттым иә ол мына мен айтқан ә, сөзімнің арасында бір ә, қанша алты жыл алты жыл өтті ғой иә алты жыл бұрын алты жылдан кейін тағы да басқа ахуал болуы мүмкін ол кезде тағы да басқа кандидатурар болуы мүмкін менің пікірім сол ахуалға сәйкес тағы да басқаша болады президент назарбаевтың ә, сіз кедендік одақ еуразиялық одақ бастамаларын қатты сынадыңыз экономист ретінде өзіңіздің дәлелдеріңізді келтірдіңіз қазақстанда шекара жоқ деген кезде қазақстан тарих кітабын оқулықтарында жібергеніңізді білеміз билік ауысқаннан кейін осы қасым жомарт кемелұлы құрған о, неде кеңестен табылдыңыз қабылдауында болдыңыз оны бақта жазды не туралы сөйлескеніңіз мен білгім келетіні мұқа жалпы қазіргі президент қандай адам қандай әсерде болдыңыз сөйлескен кезде кездескен кезде бір біріншіден ол өте мұқият түрде тыңдайды ә, мен барған кезде жеті пунктым болды бұл ана қандай ә, тақырыптарды көтерем алдын ала бергенмін тізімді сол тізім бойынша жеті пункт айтып бердім түсіндіріп айтып бердім неге осы жеті пункты біз ә, жасауымыз керек ол бәрін тыңдады әр пункттан кейін мынаны мен қабылдаймын мынаны қабылдамаймын қабылдаса мына қасында отырған ерлан каринге нақты ә, тапсырмаларды беріп отырды Бұлай өте ә, енді дипломат қой сондықтан ол ә, ә, жағымды деп айтуға болады өйткені былай өте жылы жылы ә, қабылдайды да мұқият тыңдайды ә, сосын жеті пункт бәрін айтып бердім да айттым болды мен о повесткам осы ғана болды уақытыңызды ә, бөлгеніңіз үшін рахмет ә, мен жылжиын мен жылжиын деп деп айттым қоштастым ол айтты енді соңғы рет емес қой әлі де кездесе береміз рахмет сол жеті пункттің біразы бір, бір жылдың ішінде не ә, заң болып аяқталды не тағы басқа бұйрық ө, ретінде аяқталды яғни сол кездесу еліміз үшін былай нәтижелі болды деп есептейін саясаткерлерді ө, сөзі арқылы емес нақты іс арқылы қабылдау керекпіз өйткені адам бәлкім қатан болуы мүмкін иә былай сүйкімсіз иә түрі мысалы сүйкімсіз болуы мүмкін бірақ істері қандай шешімдері қалай біз істер мен шешімдер арқылы саясаткер саясаткерлерге саясат баға беріп отыруымыз керек нақты істер иә жағымды ия былай енді дипломат қой ол протокол да өте соны бір жерде ана басқа тақырыпқа кеткісі келген былай жай әңгімеге мен жоқ повесткаға оралайық деп айттым да одан кейін маған ерлан айтты да Президент сенімен жай сөйлескісі келді де сен жоқ повесткаға оралайық деп айтты ол негізі болмайтын нәрсе да президентке олай айтуға болмайды бірақ мен айттым бұл жерде мен ана жеке бір кездесуге барған емеспін ғой мен ыы өзімнің атымнан емес мен елдің атынан сөйлеп отырмын ғ сондықтан маған бұл повестка маңызды болды ол жай әңгіме жай әңгімеге барсам әлбетте жай әңгіме құруға болатын еді сол кездесуден кейін косо мони мониторинг ә, зандандырды Гос мониторинг не екен, мен түсіндіріп айттым мысалы ә, ардагерлер туралы заң бірінші рет осы тарихымызда бірінші рет заң болды отыз мыңдай ардагерлер ресми статус алды ол да менің ана жеті пунктін ішінде бір пункт болды жер мәселесін көтердім айттым мына мораторийге дейін аз уақыт қалып отыр біз онды не шешіп тастауымыз керек тағы бір пункт ана жүз жетпіс бабымен отырып шыққан адамдарды финмониторинг деген ұғым бар сол қара тізімнен алып тастауымыз керек ол екі мың адам өйткені сол адамдар владимир Козлов талғат аян саят ыбрай ағамыз ө, секілді адамдар олар отырып шықты болды отырып шықты ғой енді олар жұмысқа шыға алмайды мысалы олар счет аша алмайды олар ешқандай страховка жасай алмайды мүлдем ана істемейді ол легальный жұмысқа шыға алмайды тіпті таксовать ете алмайды өйткені страховкасы жоқ оны сіз сізйбуы жаздыңыз иә ә. оны бірақ көрермендер оны білу керек қой оны ә, мына ә, кездесуден кейін бұл ә, мәселелер зан болды жарты жылда заңмен шешілді ғам. жерге қатысты жаңа түрлі комиссияларда болдыңыз жұмыстарда болдыңыз жаңа өзіңіз де айтып өттіңіз бірақ жер митингісі бойынша сотталып кеткен макс боқаев әлі тұтқында отыр мен менің пікірімше ә, жазықсыз отырған адам деп ойлаймын өз басым оны шығару мәселесі қаншалықты қозғалып айтылып айтыл жатыр мәселе біріншіден ол жақсы жерге қатысты айтқан дұрыс ой біріншіден боқаевты ұмытпаған да дұрыс сияқты yeah, иә біріншіден бірінші әлбетте макс жазықсыз отыр ол сөзсіз мен ол ол макс комиссияға біз келген кезде мен макспен де телефон арқылы сөйлестім әселмен исатай өтепов мына региондарға ә, региондардың жігіттеріне ә, жігіттерге хабарласып ақылдастық бәріміз кіреміз бе жоқ па ә, мақсат мен, зауреш баталова мысалы иә басқа басқа белсенді Ә, азаматтармен сөйлестік бәріміз ақылдасып келісіп кірдік жер комиссияға Құлтүрі. макс боқаевта тізімде болды ол да ә, комиссияның құрамын, құрамының тізімде болды мақсат илиясұлы да зәуреш баталова да басқа басқа белсенділер бірақ ә, сосын ә, астанаға келіп астанаға келіп олар бастартты комиссиядан ана жұмыстан жоқ мәселе макстың қазір бостандық жоқ жоқ мен ә, толығымен жауап беріп отырамын ғой н көрермендер ә, білсін ә, сосын олар ә, комиссиядан бас тартты ә, қамауға алынды солай болды ғой ә, қамауға алынды сосын ә, ұзақ ә, мерзімге ана ә, күзде 16 алтыншы жылы ұзақ мерзімге отырғызды тек қана мен емес бірақ менде үнемі әр комиссияның отырысында макс Бокаев, басқа туралы талғат аян туралы мен үнемі айтып отырдым президентке неге айтпадыңыз Айттым. айттым айтпақшы айттым президент айтты мен ә, мен рет ретімен жауап берейінші ая, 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 ә, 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 не хронологически сосын ә, 16 жылы күзде сот басталып кетті мен ә, жеке ә, кепіл ретінде хат жаздым ә, сотқа бардым макстың макс пен талғат аянның сосын осы жылдары сен айтқандай лоббистік жұмысты жалғастырдым органдармен де сөйлестім ә, президент әкімшілігінің ана қызметкеріне де барлықтарымен ә, сөйлесіп отырдым да ә, бұл ана келісім келіссөздің нәтижесі осы маған айтып отырған ана билік билік өкілдері біз шығаруға қарсы емеспіз дейді қарсы емеспіз бірақ шығару үшін занды жолдар бар ғой заңсыз шығара алмайсың ғой заң бойынша мақс боқаев арыз жазу керек өйткені ана Ө, шартпен шығару үшін адамды сот өту керек сот өт, өткізу үшін адамның арызы болу керек біріншіден ол бұндай арызды талғат аян жазды бұндай арызды саят ибраев жазды Ө, владимир козлов жазды Ө, кім мұхтар жакишев та жазды өйткені арыз болмаса сот бұл істі қар, өзі қарамайды макс жазбайды макс сол арыздан бас тартып отыр не үшін оны мен білмедім мен ақмаралмен үнемі ана әпкесі ә, үнемі байланысты. Өзін, қынай, ол өзін кінәлі қылмыскер есептемейді ғой дәл осы дәл осы. мен айт, мен бұндай не ә, жауап алғаннан кейін әлбетте Мақстың әпкелеріне ә, жеткізіп отырдым арыз керек арыз болса онда сот бұл істі қарайды сонда ғана заң бойынша босатуға болады мақсты ал да? президент тоқаев бірақ бұл арызда ешқандай өз ә, кінәсін мойындау немесе кешірім сұрау андай мындай ә, болуға міндетті емес тек қана осындай арыз керек болды бұндай арыз болған жоқ сондықтан сот та болмады бірақ мен бұл іспен айналыстым мақс туралы мен осы жылдар бойы талай рет талай рет сөйлесті Жаңа рет ретімен айтам дедіңіз Үгі. президент тоқаевқа айтқан кезде не деді ол кісі заң бойынша болу керек дейді дәл осындай жауап Дә, заң бойынша болу керек мақсқа адамдар барды президенттің президент атынан мен білем кім кім барғанын мақспен былай түрмеге барды? түрмеге барып сөйлескен былай макспен маған айтқан не мәлімет бойынша мақс өйткені осы жылдардың ішінде байқасаң саят ибраевты шығарды ә, мұхтар джакішевті шығарды ә, талғат аян да шықты ә, біраз біраз адамдарды шығарып ана кім атырау қазір қазір асықпашы қнекей рет ретімен асықпа сабыр түбі сары алтын дейді ғой саған сенсация керек мен түсініп тұрмын ана атырауда бір ә, белсенді бір кісі да қазір есімі ә, есіме келіп тұрған жоқ бірақ оны да шығарды макспен да ондай келіссөз болды менің білуімше маған солай айтты барған адамды мен білемін бірақ мен ол кім... адамды айтуға құқығым жоқ арыстанбек мұхамедиұлы қызметінен кеткен кезде сіз пост жазыңыз. оны қазақ сайттар көп көшіріп басыпты ол кісі әлеуметтік желідегі ашық министрлердің бірі болды біз дос болып кеттік деп жаздыңыз жалпы сіздер қалай дос болып кеттіңіздер бұл бір нәрсе жақындастыру керек қой адамдарды yeah. және өзіңіз білесіз жалпы дос табу да қиын адаммен достасу да қиын не қандай ортақ нәрселер бар араларыңызда иә шынымен де әсіресе біраз жасқа келгеннен кейін дос болу өте қиын кейбір достар сатқын болып кетеді білесің да болды иә мен басымнан өткен жағдай біріншіден рухани құндылықтар болу бірдей болу керек та рухани құндылықтар қалай дос болдық екі 2018 жылы күзде маған арыстанбек мұхамедиұлының көмекшісі хабарласып ана әлібек нишевтің концертіне шақырды енді шақырғаннан кейін неге бармасқа кешке қарай концертке бардым сол ана концертте бірінші рет таныстық сосын көп әңгімелестік бұл қазақ тарихын өте жақсы біледі енді мен мысалы сен, мен де ана басқа жігіттермен неге былай араласуға жақсы көремін да өйткені сіздер көп оқыдыңыздар тарихты басқа басқа мына қазақ әдебиетін жақсы білесіздер менен гөрі мысалы ше дәл сол сияқты арыстанбек мұхамедиұлы тарихын мысалы қазақ әдебиетін қазақ ана тарихи ә, жерлерін да өте жақсы біледі бұл кісімен әңгімелесуге өзіме ғанибет өйткені ол мен білмейтін мәліметтерді тарихта болған өте жақсы біледі өте қазақи адам өте қазақи адам сол жағынан иә дос болып кеттік рас ә, мен астанаға барған кезде хабарласам ә, ә, шәй ішеміз я раз, да адам. Обращаюсь к диаспорам. Да, официальная идеология все эти годы твердила вам о толерантности, добродушности и мягкости казахского народа. Это так, но только по отношению к друзьям и гостям. По отношению к врагам мы были всегда жесткие и воинственные. Мальчики и девочки у нас с трехлетнего возраста уже наездники. С 13 лет у каждого мальчика уже было собственное оружие. Не были бы мы воинственным народом, как бы мы тысячелетиями сохраняли такую территорию. Задумайтесь об этом. Друзьями мы, мы готовы быть всегда, но без наглости и посягательства на наш очаг, шанграх и язык. В этом случае все будет очень жестко и без компромиссов. Простаймен. Yeah. Yeah. мен сұрайын деген мұқа очень жестко деген не сөз сонда не айтқыңыз келді очень жестко деген сөз компромисссіз. компромиссіз жерге күш көрсетемін деген сөз ба керек болса әлбетте жер үшін мен өз басым соғысуға дайынмын жоқ бұл сепаратизм болатын сіз болса, диаспораларға а? қаратып айтысып отырсыз ғой олар да қазақстандық азаматтар емес па жоқ бұл жерде мен құндылықтарымыз туралы жазып отырмын егер біреу сепаратизм жасайтын болса егер біздің шаңырағымызға мына қастандық жасайтын болса біреулер диаспораларда ол олар да оны білу керек шаңырақ қазақтыкы мына үй мына мемлекет ол идеология жағынан ол қазақтың жері қазақтың шаңырағы жоқ массанчие шаңыраққа қатысты мәселелер болған жоқ қой неге болған жоқ мысалы ана ақсақал, ақсақалға қол көтеру оның аяғын сындыру ол не деген масқара бұл бір әсіре ұлтшылдық емес па сіздікі жоқ жоқ мысалы шешенстанда арменияда мына қазақ барып ө, бір ана шешеннің ақсақалының қалы, ақса аяғын сындырса не болатын еді ойламадың ба бұл арменияда басқа бір ерде кез келген елде солай ә, ө, ө, ол одан қарамастан бұл ана қордайда ол бірінші оқиға емес ана жергілікті халық нақты айтты ә, қыздарды да зорлады дұрыс па сосын ешқандай сол ана зорлаған ә, дүңгіндерге ешқандай ә, оларды жауапқа тартылмады ол әлбетте сыбайлас жемқорлықтың да кесірі бар бұл нақты ба? енді ол жа, ана жергілікті адамдар ә, астанадан келген комиссияға жұрттың көзінше айтылған сөз ғой видео бар ғой Көргін жоқсың ба көрмепі вот мұқият қарау керек бәрін мен бәрін мұқият қарап отырамын сосын ана жиналған халық иә иә деп айтып иә қолдап жұрттың көзінше айтылған сөз ғой бұл сосын бұл жерде ө, ол бірінші оқиға емес бұндай оқиға бір түнде болмайды ө, қанеке ол ө, бұрыннан келе жатқан осы әбден басынғаннан осындай оқиға болады өйткені қазақ халқы сондай ол Ө, бұлай Ө, сабырлы парасатты бірақ ә, мына бір шектен шығатын болса біреу ол ешкімді аямайды ол біздің мінезімізде бар қасиет мен оны шеңгелдіде де көрдім мына жерде не болды, дәл сондай оқиға болды сондықтан бұл жерде и басқа елдерде дәл солай айтып отырмын ғой біреу барып ана шешенстанда шешен сақалы сақ, ақсақалына қол көтеріп көрсінші не болады кен? Марғулан марғұлан сейсенбаймен араңыздағы қатынас ол кісі ө, сізге берген қаражатты көмек деп айтты сіз бұл бір өзімнің консультативтік қызметім үшін алған гонорарым деді ол кісі бір мәліметтер жазды сіздердің араларыңыздағы жазбалардың скриншоттарына қарағанда Ә, сіз бір салық кодекстерінің баптарын алып тастауға ә, содан кейін ә, марғұлан мырзаның ауыл шаруашылығындағы бір субсидияларды алып беруге әрекеттенген сияқты көріндіңіз ә, және сол жерде сол жазбаларда ауыл шаруашылығы министріменен жақсы қарым қатынаста екеніңізді айтасыз ә, жалпы сіз бір лоббимен айналысқан жоқсыз ба айналысамын әлбетте айналысамын бірақ ол ө, лобби деген сөз нені білдіреді лобби деген сөз ол заңға өзгерісті енгізу деген сөз жоқ мен бұл жерде жаңағы марғұлан Мырзаға қатысты дәйп отырмын сол кісінің мүддесін қорғауға айналысқан жоқсыз бұл жерде ө, мен ө, ө, нақты осы фирмаға иә бұл бір ө, салық жеңілтерді әперем деп ө, жазған жоқпын ғой мен ол маған айтты мына төрт жүз қырық бап ол өте зиянды бап мен оны тексердім ға. шынымен де ол өте мына ә, коррупциялық заң мен ә, түсіндіріп айтайын мына бірнеше фирма ауыл шаруашылыққа инвестиция құйса бірнеше фирма иә сосын негізі заң бойынша бұндай фирмалар ә, салықтық ә, жеңілдіктерді алу керек бірақ ә, налоговик салықшы шешім қабылдайды мына фирмалар бір біріне аффилированный ма жоқ па өзі шешім қабылдайды бірақ нақты критерийлер жоқ мысалы екі бауыр болса иә өйткені мысалы акционерлік заңға келгенде бұндай нақты критерийлер бар кім кімге аффилированный ол заң бұл жерде субъективтік қана пікір мына салықшы мына жергілікті салықшы өзі шешім қабылдайды сендер бірге тұрасыңдар сендер бір біріне бауырсыңдар сендер бір бәлкім ә, көрші иә сондықтан сендер афилия, ол мен ғана өзім шешемін ондай бола ма әлбетте ол өте коррупциялық бапта. та марғұлан сейсенбай бұл бапқа менің назарымды аударды мен келістім ол шынымен де өте зиянды бап екенін көзім жетті сондықтан біз бір жарым жылдың ішінде бұл бапты өзгерттік сондықтан иә бұл заңға өзгерісті енгізетін болсаң ол лоббистік жұмыс лобби деген нені білдіреді ол заңға өзгерісті енгізу мен заңға өзгерісті енгіздім Ө, нақты фирма үшін жалпы заңды өзгертті өзгертуге үлес қостым былай айтуға болады өйткені заңды қабылдайтын парламент қой сондықтан иә бірақ мен ешқашан халыққа зиянды мысалы немесе ә, ә, та, негізі экономикаға халыққа зиянды өзгерістерді енгізген жоқпын ешқашан мысалы төрт ә, 448 бап ол ә, жалпы ауыл шаруашылығымен айналысатын секторға тиімді болды жалпы өйткені ол заң бір фирма үшін емес ол жалпы бүкіл секторға жеңілдіктерді берді. соның арқасында қаншама инвестиция құйылды ол тиімді емес пе ал марғұлан сейсенбайға жаңағы субсидия алып беруге жоқ мен 448 жүз бап жайлы жаздым 448 жүз қырық сегізінші бап жайлы, жайлы жаздым ә. сондықтан ешқандай бұл жерде заңға қайшылық немесе халыққа ә, экономикаға бизнесмендерге зиян әкелген жоқ лоббистік жұмысы мысалы америкада ол ә, заңдастырған нәрсе Ү -ү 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 ә, бізде негізі лобби туралы заң шығаруымыз керек Сон, ол ана консультация ретінде нотариус ретінде заңгер ретінде осындай негізі осындай жұмыс лобби адам ол халыққа белгілі болу керек мына адам лоббимен айналысады бірінші шарт бұндай жұмыс ашық түрде болу керек жасырын емес сонда ол заңға ешқандай қайшы болмайды ол бізде бірнеше рет лобби туралы заңды қабылдауымыз керек деген ұсынған болатын ұсыныс болатын Мен мен де сондай пікірдемін бұл өйткені ол кәдімгі жұмыс ол кәдімгі консультация секілді жұмыс ол жұмыс занды болу керек лобби туралы заңды біз қабылдатуымыз керек негізі сейсенбаев мырзадан үш жүз мыңнан аса ақш долларын сіз гонорар кәдімгіей өзіңіздің еңбегіңіз үшін алған қаражат деп айттыңыз дұрыс қой жоқ олай емес біріншіден оның ол кісінің пиязға инвестиция болды бірінші Үші. дұрыс па иә yeah, yeah. пиязға инвестиция бес мың тоқсан сондай бір есімде жоқ есімде жоқ сосын барып ө, ол 15 бесінші жылдың аяғы болды yeah. ө, сосын ана 16 алтыншы жылы ана жер комиссия құрылғаннан кейін өйткені жер комиссия ол тек қана жер туралы емес ол ана жалпы ауыл шаруашылығы сектор туралы мына тақырыптарды талқылап отырды сосын ол маған осындай ұсыныс -ұсын -ұсын тастады бізге осы біздің секторымызға осы бап өте зиянды мен қарадым шынымен де сыбайлас жемқорлыққа жоқ мен білейін дегенім жаңа қаражаттың қандай сомасын сіз өзіңіздің еңбегіңіз үшін алдыңыз қазір ә, мен аяғына дейін айтайын мен ол туралы түгел жаздым ғой сосын мына мына баппен айналысатын болдық ыыы маусымнан бастап уже ана жер комиссия құрылғаннан кейін уже тақырыптарды айналысатын болдық сосын мына енді мен анық қазір айта алмаймын бірақ ол жазған ә, сомалар ә, шамамен осы сомалар болды да Ө, бірақ үш жүз қанша дедің вот сола минусовать етесің де да, соны біліп отырасың мен қазір бір жүз сондай бірдеме тоқсан бес дедің ба сіз соған былай салық төледіңіз ба сол бұл жерде былай қанеке ө, жеке тұлға заңды ә, тұлғамен жұмыс деген кезде түгел салықтарды заңды тұлға төлеу керек ол заң сонда кім төлеу керек еді бұл жерде заңды тұлға марғұлан мырза әлбетте өйткені ол заң сондай у источника выплаты деген сөз бар вот мысалы сена айлық алған кезде ә, сенің түгел ә, салықтарын бухгалтерия алады у источника выплаты бәрін ана төлеп тастайды өйткені сен ә, жеке тұлғасың сол сияқты мен жеке тұлға ретінде келісіп отырдым ғой жеке тұлға салық төлемейді ал жоқ мен аяғына дейін жауап берейін ал мен өз басым мысалы самозанятый ип деген бар ғой сол секілді мен салық әлбетте жеке тұлға ретінде төлеп отырам. ол еш, оған ешқандай не күмән жоқ бірақ мына мәселеден кейін бірнеше жыл өтті ғой қанеке. мен нақты сомаларды қазір шынымен де есімде жоқ өйткені ол енді кім мына былай есептеп отырмайды уже мына мәселе жабылғаннан кейін уже алып тастайсың ғой мына пияз болсын иә пиязға инвестиция болсын мына 448 жүз қырық бап туралы жұмысты жұмыс алайық уже алып тастадық одан кейін ә, біз ана туалетизациямен айналыстық егер мен мен егер менен бір қате болса немесе косяк болатын болса Ұ, адам бұл адаммен әрі қарай жұмыс істей яғни мен, менің жақтан ешқандай косяк болған жоқ деген сөз өйткені біз ана келес, мына жобаны бітірдік па басқа жобаны бітірдік па келесі жобаға осылай не жұмыс істеп келе жаттық қой ал қазір мына 3 төрт бұл жылда болған оқиғаны қазір шығару ол не қажет болды ол жабылған істер ғой өткен сондықтан мен бұл мұндай іс әрекеттерін мүлдем бұрыс деп есептеймін өйткені бұл мәселелер ана жылдары нормально жабылды одан кейін айтпақшы ә, мен ана ә, экспедиция бар ғой ба? құрметті қонақ ретінде барып жүрдім ғой әйеліммен бірге марғұлан ә, Сейсенбай бізді шақырып біз барып жүрдік қой мен мысалы ә, жаман адам болсам иә қазір ол жазып отырғандай пияз бойынша алдап кетсем мына 448-ші бап туралы мен менің жұмысым мына жаман болса басқа басқа иә ол не үшін сонда бізді құрметті қонақ ретінде шақырады ендеше Táқысы, логикалық тұрғыда онда не мен үшін менімен әрі қарай қарым құрад екі мың он бірінші жыл жаңаөзен оқиғасы бұл оқиғада сіздің араласуыңыз бар а, а, біраз жаңаөзендіктерге жәрдем көрсеткеніңізді білем, жалпы қазір біраз уақыт өтті бірақ бұл бәрібір -бір маңызды да біз үшін жаңаөзен трагедиясы ә, жаңаөзен трагедиясына кінәлі адамдар сотталды ма сіздіңше жоқ ана біраз ана полинцианттар па біраз ө, ө, жазасын алды бірақ негізгі бұйрық берген адамдар әлі сотталған жоқ кім бұйрық берді деген сұрақты өзіңізге қойған шығарсыз бұйрық берген адам сол бұйрыққа лауазы жоғары болу керек адам сол ө, кім бұйрық берді оны сен де білесің мен де білемін бірақ о, о, оны айтатын кез келеді өйткені бәрібір шындық ашылады неге біз айта алмаймыз бұйрық берген адамды өйткені ол ә, қазір ә, сен бе мен де айтсам ол онда біз жауапқа тартыламыз өйткені ол біз сенде де қолыңда менің де қолымда ә, дәлелдер жоқ ал дәлелсіз айтуға болмайды сондықтан сен де мен де біз қазір бір аттарын айтатын болсақ онда жауапқа тартыламыз сен оған дайынсың ба мен дайын емеспін өйткені басқа жұмыстарым бар бірақ ол рет ретімен әлі уақыт келеді ол шындық әлі ашылады сол күнге жетейік мұха сол күнге жетейік міндетті түрде жетеміз болса аманшылық болсын рахмет жақсы